Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз. Ғылым дегеніміз үздіксіз даму үстіндегі білім. Ғылыми зерттеу, ғылыми әділ әдіс-тәсілдерді қолдана отырып, белгілі бір объект жөнінде жаңа білім қалыптастырумен аяқталатын жүйелі және арнайы мақсатқа көзделген объектілермен танысу. Оның негізінде адам әрекетінің ең қиын түрі ғылымның таным қызметі. Танымдық әрекет оқушы үшін еске түсіру, репродуктивті мен өзгерту шығармашылық бағытында болуы мүмкін. Оқушыны өзгерту таным әрекеті зерттеу деп аталатын тәсіл арқылы жүзеге асырылады. Интеллектуалдық және шығармашылық қабілеті жоғары балалардың өз бетімен білім алу мүмкіндігі болуы тиіс. Яғни мұндай оқытуды бала өзі анықтайды, өзі басқарады, өзі жүзеге асырады. Оқушылар қоршаған ортамен таныса отырып, өзіндік зерттеу әрекетінің көмегімен жаңа білімді дайын күйінде емес, өз ашады. Ғылым бүткіл органикалық дүниенің мәңгі бақи бір қалыптаса тұрмайтын, ол сан алуан сапалы өзгерістер нәтижесінде пайда болған жаралыстану ғылымдарының мәліметтеріне сүйене отырып түсіндіреді. Біз адам психикасы бірден жасалмағанын, оны өз жануарлардың өткендегі талай ғасырлық даму жолдарымен біртіндеп даярлағандығын, екеуінің арасында сабақтастық байланыс бар екендігін жақсы аңғарамыз. Ғылым. Ғылымда әрдайым үйлесімдік сақталады. Соңғы жетістіктер ертеде алынған нәтижелерден сабақтасып жатады. Онда талғампаздық та қалыптасқан. Ақиқатқа көз жеткізу үшін ғылыми нәтижелер жан-жақты тексеріліп және талқыланып барып жарияланады. Ғылыми функциялары танымдық, сипаттама, түсіндірме, болжам. Ғылыми дүниетанудың ерекшеліктері мен құрылысы, ғылыми танымның деңгейлері, формалары және әдістері. Ғылым арабша әлім, білім, тану латынша скентия, білім. Ақиқат жайлы объективті білімдерді жетілдіру мен жүйелеуге бағытталған адам іс-әрекетінің саласы. Ғылыми техникалық революция деген не? Ғылыми техникалық революция ғылым мен техниканың бірегей бір-бірімен сабақтаса біртіндеп дамуы. Ғылым туралы түсінік. Ғылым дегеніміз ол табиғат, қоғам және сана туралы білімдерге бағытталған зерттеулер сферасы. Ғылым дегеніміз қоғамның сананың бір түрі, адам қызметінің бір саласы, әлемнің ғылыми көрінісі негізінде жатқан жаңа білім алу бойынша кешенді қызмет. Ғылыми білімнің жекелеген арнайы салаларын белгілеу. Ғылым жаңа білімдерді тудырады, ғылым мәселелерді шешеді, ғылым жаңа заттарды шығарады. Ғылым бұл табиғат, қоғам және ойлау туралы жаңа білімдерді алуға бағытталған зерттеу ортасы. Қазіргі таңда ғылымның дамуы ғылыми еңбек бөлінуі және бірігуімен, ғылыми мекемелердің пайда болуымен, экспериментті және зертханалық құралдармен тығыз байланысты. Еңбектің қоғамдық бөлінуі әсерінен ой және дене еңбегінің арақатынасы анықталғаннан бері ғылым пайда болды. Кәсіпорындарда ірі машиналар пайда болғалы ғылым кәсіпорынның белсенді факторы бола бастады. Ғылыми техникалық революция тұрғысында ғылым түсінігі өзгерді. Яғни ғылым техника дамуынан кейін емес, керісінше материалдық өндірістің негізгі күші болып табылады. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.